12 сәуір 2021 жыл. Алматы қаласы, Қалқаман район ба? Көшенің аты қандай? Төлеби. А? Төлеби көшесі. Төлеби. Мен бит ұстап тұрсын. Қандай район? Қалқаман. Жоқ. Қандай? Төлеби көшесі. Төлеби? Наурызбайский ғой да? Иә. А? Наурызбай ауданы. Наурызбай ауданы, Төлеби көшесі. Мына жағы Назағы тупик. Мекен жай адрес 315/38. Мына жерде белгілердің бар болуына қарамастан жол көлік оқиғасы болған. Соған полициялар келіп қарсы бағытта тұр дейді. Бұл қарсы бағытына қарамастан әрбір қиылыста 30 метрден тоқтауға және тоқтап тұруға тыйым салынатын заң бар. 12-ші бөлім. Бір көлік. Екі көлікпен соғысқан сияқты. Салам алейкум. Маска тағамыз. Жұмыстарыңызды Аллах жеңілдік етсін. Ау. Алла жеңілдік етсін деймін жұмыстарыңызды. Алмас, не? Портал жіберші мына жаққа. Төлеби Арасан. Ол ана неде? Қалқаманда, Қалқаманда. Больницадан өткеннен кейін бұрылады. Больницадан өтесің ғой. Больницадан өткеннен кейін өте анау. Сақтық көлік жол бар ғой. Номердің пластмасы шешіліп қалды. Инспектор, атыңыз кім болады? Ырыскелді мырза, номеріңіздің пластмасы шешіліп қапты. Мемлекеттік тіркеу номер белгі түсіп қалмай ма? Қас көрем. Бір көріп жібересіз ба қауіпсіздік шараларын алдын ала алып? Оталып отыр ма машинең Талғат? Мына жерде белгі бар. 2-4 белгісі. 3 белгі. 2-ші дәрежелі жолақ. 2-ші дәрежелі. Мына қиылыс болып есептеледі. Мына белгілер болғаннан кейін. Міне 2.4 белгісі. А, салып қойдыңыз ба? Аға, босадыңыз ба? Сізге кішкене сұрағым бар еді жол жүрісі қағидасы бойынша. Айтамын. Иә, қызметтік куәлігіңіз бола ма? Бірінші танысып алсақ. Ал? Куәлігімді ма? Иә, сіздің қызметтік куәлігіңізді. Сізге көмек керек па? Маған көмек керек болып тұр. Жол жүрісі қағидасын. Енді жол жүрісі баптарын. Енді баптарын айтқанда енді сұраңыз, не бап сізге керек? Иә, қызметтік куәлігіңіз керек те енді. Не себеп мен сізге көмек керек болса, сіз енді заявитель болсаңыз жарайды. Мен сізді тоқтатып сол кезде сұрасам мен түсінемін. Ана не масканы тағып қойыңыз енді. Қазір бізде пандемия жүріп жатыр. Енді сіз пандемия жүрсеңіз, мен өзім машинада автокөлікті жалғыз өзім. Сіз қызмет барысында тағуға міндеттісіз. Бүкіл танауларды жабуға міндеттісіз. Ауыз және мұрын танауларын. Білесіз иә, сандырашының қаулысына сәйкес. Сәйкес. Ары қарай сұрағыңыз болса қоя аламыз. Қызметтік куәлігіңіз көрсетіңізші. Ішкі істер министрлігінің 19-шы бөлім 5-ші тармағына сәйкес. Айтып беріңізші маған, не бай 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 бұл жерде. А? Әр Қазақстан азаматы келіп талап еткенде көрсетуге. Қызметтік куәлігіңіз таныстыруға міндеттісіз. Талап еткенде? Мен енді сізге өзім келіп сізге бір сұрақ. Жоқ, мен келіп тұрмын сізге. Мен сізден талап етіп тұрмын. Мен сұрақ айтсаңызшы, мен сізге жауап берейін. А көрсетпейсіз қызметтік куәлік көрсетуден бас тартасыз, иә? Мен сіздің іс-әрекетіңізге ешқандай бір кедергі келтіру мақсатында келіп тұрған жоқпын. Жалпы танысып, жақсы жағынан түсіргім келіп тұрды. Жалпы маған қиын емес. Есімім Асхат болады, Аско-Аско арнасының жүргізушісі боламын. 2022 Дөненбек. Кедергімен сұрасыз, мен Рыскелді Әлиұлы. Мен сәйкес келей ма, келмей ма, бір не іздеп жүрсіз ғой ана. Жоқ, жоқ. Енді провокационный. Сіздің сонда заңсыз әрекеттеріңізді біз халық айтса провокация бола ма? Рыскелді мырза, сіз мына жерде тоқтау тәртібі дұрыс па?
Біріншіден? Жол көлік оқиғасына келдім де, дереу мына автокөлікті орнынан алып, дереу мынау. Иә. Жолды босаттым. Егер, иә, иә. Дұрыс. Сіздің іс-әрекетіңіз дұрыс, бірақ осы заңға сәйкес па? Мен сізге тағы да түсіндіріп айтып отырмын, мен мына жерде келіп өзім өткен жоқпын. Жол жол көлік оқиғасы болғаннан кейін мен келдім де, дереу мына жол кептеліс болып тұрды. Дереу қойдым, автокөліктерді сызып алдым. Жолды босаттым. Бас киіміңіз киіп алыңыз. Аға, ырыскелді аға. Көк және қызыл маягын жағуға міндеттісіз. 12-ші бөлім 4-ші тармағының 7-ші тармақшасында 30 метр қиылыста тоқтатуға тыйым салынады. Тоқтауға және тоқтап тұруға. О, қосылып тұрған. Мен қосылып тұрған көріп тұрған жоқпын. Ал ол қосылса да сізді ол ответственностьтен босатпайды, білесіз, оны, иә? Ал мына қауіпсіздік белдіктің асты жоқ па? Стандартқа сай. Машалланың асты жоқ қой? Мен. Мынаның, мынаның асты жоқ қой? Қауіпсіздік белгі. Жоқ, асты, асты, бел жағыңыз, қуық жағыңыз. Егер жол көлік оқиғасы болатын болса, Алла сақтасын. Сіздің беліңіз сынады, білесіз ба? Енді Құдай сақтасын. Иә, Құдай сақтасын, айтып отырмын, Алла сақтасын деп. Иә, бұл белдікті шығарған жоқ, автокөлік өз зауыты шығарған. Машалла, өзі шығарған ба полицейлерді кім? Бірінші рет көріп тұрмын. Шешіңші өтініш, халық көрсін. Бір шешіп беріңші өтініш. Ырыскелді аға. Әйтеуір қаша бересіңдер, қаша бересіңдер сұрақтан. Қазақстан халқынан қашасыңдар, ақша алғанда, айлық алғанда. Бетіңе айтайын. Мен бетімізге айтып. Сіз білесіз бе, Қазақстан халқынан айлығынан айлықты. Қазақстан халқының НДС төленгенінен алып отырсыздар, иә? Біз салық төлеушілерміз. Мен сізге тағы да түсіндіріп айтып отырмын. Мен енді сізге отырып, мен жоқ, мынаны көрсетсеңізші. Бір көрсетіңізші. Бір көрсетіңізші. Ақаз менде жол көлік оқиғаларға бару керек. Жол дарып кеп кеп. Ол заң бұзбай жүріңіз, мақұл ма? Заң бәрімізге ортақ. Сіз бір жердің тесігінен шықпадыңыз ғой. Министріңіз өзгеше емес сіздің. Артық есіңіз жауап алыңыз.